Мен Майнкрафттан жаңа сервер ашып, жаңа ойыншылар іздейтін боламын. Бұл сервердің аты Форест болады. Каналда видео шықпағалы 5 айдан аса уақыт өтті. Мен оның өзінің себептері бар, әрине. Мен бірақ өзім жаңа контент бастасам деп отырмын. Осылай жаңа сервер ашып, Форест атты выживание стримерге дамысам деп отырмын. Көбісі подписчиктер маған жазып отырады Телеграмда: «Сенімен видео түсірсем бола ма, видео түсірсем бола ма?» – деп. Иә, көбінесе ол сұрақтарға жауапсыз қалдырамын, әрине. Мен сол енді ондай сұрақтар болмайды деп ойдамын. Енді аса Телеграм тастап кетемін, бірге ойнайық. Болмаса осы серверге канал ашып қояйын, бәрін тіркеліп кетіңдер. Қашан ашылады, болмаса ашып жіберші, анау мынау деген кезде мен ашып жіберемін бос уақытым болса. Өзім де кейде, кейде емес енді, көбінесе ойнауға тырысатын боламын. Бірақ көбінесе күнде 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 ойнай аламын деп айта алмаймын. Расында ойнауға уақыт болмай қалады, оны түсінесіздер деген ойдамын. Сосын мен екінші канал аштым, оған басқа да летсплейлер салып отыратын боламын. Сол екінші каналға тіркеліп кетіңіздер, бәріңізді күтемін сол жерден. В общем, видеоны аяқтайық онша, енді ұзақ қалдырамын. Мен сервердің несін, жерлерін тазаладым, бәрін реттестіріп жатырмын. Енді ары қарай жаймен жаймен дамимыз деген ойдамын. Енді айтпақшы, 1000 подписчик, 1000 подписчиктен түсіп кетіппіз. Давайте 1000-ға қайтадан жеткізіп тастайық. Мен оралдым, так что видео жиі жиі шығаруға тырысатын боламын. Ал екінші каналға тіркеліп кетіңіздер. Сіздермен болған мен, Данил. Сау болыңыздар.